Бүгін біз өте дәмді, жұп-жұмсақ болып шығатын ауызда еритін печенье дайындайтын боламыз. Видеоның соңына дейін көріңіз. Ең алдымен бізге керекті заттар: творог, сармай, жұмыртқа, қант, ұн, қопсытқыш, ванилин қажет болады. Ол үшін бізге творог қажет болады. Творогымызға жұмсақ майымызды, 3 ас қасық қант және де жұмыртқамызды салып, вилканың көмегімен толықтай барлығын езіп алатын боламыз. Кейін үстіне ұнымызды, жарты шай қасық қопсытқышымызды, 1 ас қасық қалауынша ванилин қосып, жұмсақ етіп қамыр илейміз. Жарты сағатқа тындырып, холодильникке салып қоямыз. Жарты сағаттан кейін холодильниктен қамырымызды алып, қамырымызды оқтаудың көмегімен жұқа етіп жайып аламыз. Және де видеода көріп тұрғандарыңыздай артық жерлерін пышақтың көмегімен кесіп, осындай бөліктерге бөліп алатын боламыз. Әр бөліктің ортасына кез келген қой варенье, джем немесе вареная сгущенка қоссаңыздар болады. Мен вареная сгущенка қостым. Осылай видеодағыдай орап аламыз. Видеодағыдай орап болғаннан кейін пергамент қағазын үстіне орналастырып, 170 градуста қызып тұрған пешімізге қызарғанша 20-25 минут көлемде пісіріп аламыз. Және де ескеретін жайт, печеньеміз қатты күйіп кетпеу керек. Мінекей менде өте дәмді, жұп-жұмсақ, ауызда еритін печенье шықты. Сіздер де істеп көріңіздер, бір істегеннен өте керемет болып шығады. Істеуге кеңес беремін. Егер де видео рецепт ұнаса, лайк басып, каналыма тіркеліп кетіңіздер.